Қазақстан халқы ассамблеясы атынан мәжіліс депутаттығына үміткерлер үшін дауыс беру аяқталды. Сайлау Елорданың бейбітшілік және келісім сарайында өткен еді. Дауыс беру басталмас бұрын ассамблея төрағасының орынбасары Жансейіт Түймебаев 28-ші сессияны ашып сөз сөйледі. Оған еліміздің барлық өңірлерінен республикалық және өңірлік этномәдени бірлестіктер, қоғам қайраткерлері, ғылыми және шығармашылық зиялы қауымнан құралған Қазақстан халқы ассамблеясы мүшелерінің делегациялары келген. Жалпы дауыс беруге ассамблеяның 351 мүшесі қатысқан. Қазақстан халқы ассамблеясының төрағасы Нұрсұлтан Назарбаев та қалыс қалмады. Елбасы биыл ассамблеяға 25 жыл толатынын атап өтіп, ұйымның ширек ғасырда атқарған жұмысын қорытындылады. Ассамблеямыз 25 жылдан бері қарай елдің ішіндегі көп этностарды бір-біріне жақындастыратын, толеранттықты тәрбиелейтін, елімізді алға жетелейтін бірегей орган болып келе жатыр. Ассамблеядан сайланған біздің депутаттарымыз елдің бірлігін сақтап, халықтың әр этностардың құқығын сақтап, қазақ халқының төңірегінде барлық халқымызды біріктіретін осындай бір ұйым болып саналады. Қазақстан халқы ассамблеясының атынан мәжіліске сайланатын депутаттар үшін дауыс беру рәсіміне мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев та қатысты. Ассамблеядан 9 үміткер ұсынылған. Айта өтейік, 2007 жылы ата заңға Қазақстан халқы ассамблеясынан Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісіне 9 депутат сайлау құқығы берілген өзгерістер мен толықтырулар енгізілген еді. Соған сай биыл да дауыс беру процесі ұйымдастырылды. Сайлауға билік өкілдерінен үкімет басшысы Асқар Мамин мен парламент мәжілісінің төрағасы Нығматулин де қатысып дауыс берді. Нұрсұлтан қалалық сайлау комиссиясы бюллетендердегі санап алдын ала қорытынды шығарды. Оған сәйкес 9 үміткердің барлығы қажетті дауысты жинағаны белгілі болды.